Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Алда көретіндеріңіз. Нұра ауданында бір түнде 93 жылқы ұрланды. Полиция қызметкерлері қарақшыларды қай жақтан тапты. Қарағанды экономикалық университетінің студенттері рухани келісім күнін атап өтті. Қаламызда жасыл белдеу акциясы аясында 100 ағаш отырғызылды. Нұра ауданының тұрғындары бір күнде 100-ге жуық малдарынан айырылды. Сөздерінше 93 бас жылқы мал қораларынан ұрланған екен. Әбүйір болғанда ірі қаралар табылған, бірақ Ахмет ауылының халқына 93 жылқының тек 73-і ғана қайтарылыпты. Ахмет ауылының тұрғыны Ерік Қайыржанұлын малын қарақшылар ұрлап кеткен. Ол жылқыларын бақташыға баққызатын көрінеді. Ірі қараның қолды болғанын хабарлауға қорыққан бақташы бір апта бойы ол туралы жағашпаған екен. Ерік төрттіліктің жағдайын білуге хабарласқанда ғана жылқының ұрланғандығын естіген. Жаңа бақташының айтуы бойынша 3 октябрь күні жоғалған мал. Бірақ оны біз бір жұмадан кейін ғана білдік. Ол ешкімге айтпаған, нетпеген, бірақ содан кейін бір жұмадан кейін өзі хабарлаған. Участковый инспектор, жаңағы ауылдың әкіміне звондаған, сол өзі таба алмағасын, жаңағы хабар берген. Бірақ біз мен өзім бір жұмадан кейін ғана өзім сол звондап біліп, содан мен өз аузынан естідім. Ахмет ауылының тағы бір тұрғыны қарақшылардың құрбанын айналған. Жанабай Тұяғылы жылқысын іздеп 400 шақырым жер жүрген, тіпті жоғалған малды табамын деген үміт үзілген дейді азамат. Себебі жылқыларды таппас үшін ұрылар алыс қайдап әкетіп жасырып қойған. Астананың өзінің ар жағында 80 шақырымнан артық жер. Соның үжірге аппарат деген ой болған жоқ, мынау біздің жігіттердің, мынау участковыйдың енді еңбегі зор, сосын опергруппа өте әдемі жұмыс істеген. Қазанның 9-ы күні Нұра ауданының ішкі істер бөліміне Ахмет ауыл ауылының жылқысы үлкен көлемде мал ұрланды деп шағым түсірген екен. 3-ші қазан күні жайылымдардың бірінде белгісіз тұлғалар ауыл тұрғындарына тиесілі 100 бас жылқыны қолды еткен. Содан соң жедел іздестіру топтары Қарағанды облысының аумағында және жақын маңдағы аймақтарда мал жайылатын жерлерді іздестіруге жұмыстарын жүргізді. Қылмыскерлерді ұстау үшін жедел іздестіруге 4 топ жіберілді. Оған Нұра ауданының полиция подполковнигі, қылмыстық тергеу бөлімінің бастығы, сондай-ақ жергілікті полиция қызметкерлері іздестіруге шықты. Біздің аймақ Ақмола облысымен шекаралас болғаннан кейін іздестіру жұмыстары сонда жүргізілді. Бізге ақпарат келіп түсті. Жылқылардың Ақмола облысы Аршалы ауданына қарай іздері бар деген. Қылмыстың беті 5 күн ішінде ашылды. 15 қазанда Ақмола облысы Аршалы ауданының аумағында 35-49 жас аралығындағы көршілес аймақтың тұрғындары ұсталды. Тергеу барысында ұсталғандар барлық ұрланған ірі қараны бірнеше ауылға жасырған анықталды. Салдарынан полиция қызметкерлері түрлі ауылдардан 73 бас жылқыны тәркіледі. Сонымен қатар олар өз ауылдарынан осы Нұра ауданы Ахмет ауылына қандай жолмен келу керек екен, жылқыларды қалай айдау керек екен, алдын ала жоспар құрып, жолдарын бәрін қарап алған. Содан кейін осы жылқыларды олар түн уақытысында ұрлауға өз араларында шешіп, бірінен екісіне қараған түні жылқыларды айдап алып кеткен. Ұсталған күдікті 4 баланың әкесі екен, ол өз кінәсін мойындады. Айтуынша мұндай іске отбасын асырау үшін барған екен. Мойындайсыз ба? Мойындаймын. Денесін қайда тастадыңыздар атын? Свалкаға апарып. Бүгінгі күні ұрылар уақытша ұстау изоляторында, алдын ала тергеу жүргізілуде. Аталмыш іске бұл адамдардың қатысы бар жоқ екендігі тексеріс үстінде. Сонымен қатар ішкі істер департаменті мал иелеріне жылқыларын тізімге қою туралы ұсыныс білдірді. Сондай-ақ полицияға мал жоғалған туралы уақытылы хабарлауларын өтінді. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биыл елімізде рухани келісім күні 25-ші рет аталып отыр. Осы айтулы мереке қарсаңында өткен аптадан бастап түрлі форматтағы іс-шаралар ұйымдастырылуда. Оның бірі бүгінгі Қарағанды экономикалық университетінің студенттерімен өткен дөңгелек үстел жиыны. Басқосуда дін өкілдері өскелең ұрпақтың діни білімдерін жетілдіріп, бірлігімен татулығы жарасқан елімізді сақтап қалуға шақырды.
1992 жылы 18 қазан күн Алматыда бірінші бүкіл әлемдік рухани келісім конгрессы өткен болатын. Бұл күні адамзат тарихында алғаш рет барлық дін, қоғамдық діни ұйымдар өкілдері жиналып, ой-пікірлерін білдірген болатын. Сол кезден ақ бұл күн елімізде ұлттық мереке ретінде 25 жыл бойы аталып келеді. Бұл жайында дөңгелек үстел барысында айтылды. Сондай-ақ шарада қоғамды алаңдататын мәселелер жайында дәріс оқылды. Қазақстанда 130 астам ұлт өкілдері тату-тәтті бейбіт өмір сүріп жатыр. 18 конфессия бар, діни бірлестіктер барлығы ел үшін қызмет жасауда. Тәуелсіз татулығы жарасқан еліміздің тұғыры биік болу үшін әр адам өз үлесін қосып еңбектену керек дейді Қарағанды облысының Найып имамы. Себебі бүгінгі таңда түрлі бағыттағы жат ағымдар қаптап кеткен. Жастарға дұрыс жолды санасына құя берсе, соны бойына сіңіріп өскен азамат ешбір қателік жасамайтына имамдар сенімді. Біздің рухани байлығымыздың бірінші ынтымақтығымыз. Егер бізде ынтымақ болатын болса, бірлік болатын болса, Алла қаласа бізде барлық татулық, жақсылық болады. Бізде қазір мына рухани байлық, қанша бір мемлекеттер, қанша зайырлы нелер, әрбір мына ұлттық нелердің барлығы біздің осы Қазақстанда тұрады. Аллаға шүкір барлығы тыныш, барлық нелер бір-бірімен айырмашылығы жоқ, келісімсіз жоқ, барлығы келісімді. Оның-бұның барлығы біздің Қазақстанымыздың тыныштығын бір белгісі. Қарағанды экономикалық университетінде рухани келісім күні қарсаңында жылда дәстүрлі түрде осындай шаралар ұйымдастырылып тұратын көрінеді. Ал бұл жиынның басты мақсаты ұлтаралық келісімді нығайтып сақтау дейді ұйымдастырушылар. Азаматтың болмысына тән игі қасиеттерді сақтап қалу ол әрбір адамның парызы. Сол себепті де кез келген адам әр ісіне ой жүгіртіп, әр қадамына үлкен жауапкершілікпен қарау керек. Айжан Ералқызы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда полиция қызметкерлері ішкі істер органдарының ардагері генерал-майор Владимир Шумиленконың есімін мәңгіге сақтады. Қалалық ішкі істер басқармасының ауласында мемориалды тақта орнатылды. Отан алдында адал қызмет еткен марқұмға арналған ескерткіштің шымылдығын Владимир Шумиленконың жары ашты. Владимир Шумиленконың көзі тірі болғанда 14 қазан күні 70 жасқа толар еді. Ардагердің құрметіне орай орнатылған мемориалды тақтаның ашылуы салтанатты түрде өтті. Шараға марқұмның жары Людмила Георгардовна, әріптестері, туыстары және жақындары қатысты. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі, ұлттық гвардия және республикалық ішкі істер басқармасы ардагерлер кеңесінің төрағасы милиция генерал-майоры Өмірзақ Болсамбеков тақтаның ашылу салтанатының құрметті қонақтарының бірі болды. Бұл рухани жақсы іс қазақ айта төлір азауға тіріп аймайды дейді. Мінекей кеше ғана қатарымызда бірге қызметтес болған Владимир Петрович бүгін туған күні 70-ге толатын еді. Сондықтан осы күнге арнап істеліп атқан іс-шара құтты болсын деймін. Салтанатты шараға қатысушылар генерал-майор Владимир Шумиленконың есімі мәңгі есте қалатынын айтты. Сондай-ақ олар кезінде ел үшін тынбай еңбек еткен ардагерге тағзым етті. Шумиленко сделал большой вклад для всей полиции в целом был. Генерал-майор Владимир Шумиленко көзі тірісінде ішкі істер органдарының заңын әзірлеуде үлкен үлес қосты. Сол себепті Владимир Шумиленконың туған күнімен қосарлана жаңадан толыққан полиция қызметкерлерінен ан қабылдадық. Владимир Петрович келер ұрпаққа үлгі болатын генерал. Сол себепті де біз ардагердің құрметіне мемориалды тақта орнаттық. Шара барысында марқұм генералдың жары Людмила Георгардовна туыстарының атынан Владимир Петровичке құрмет көрсетіп жатқан департамент басшылығына алғысын білдірді. Владимир Петрович еще учась в школе. Владимир Петрович мектеп қабырғасына оқып жүрген кезде әскери қызметкер болуды армандаған еді. Мектеп табалдырын аттағаннан кейін бар күш-жігерін осы қызметке арнады. Ол өз елінің патриоты деп айтсам артық етпес. Владимир Петровичтің құрметіне мемориалды тақта орнатқандарыңызға шын жүректен алғыс білдіремін. Шумиленко Владимир Петрович КСРО ішкі істер министрлігінің еңбек сіңірген қызметкері, Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің құрметті ардагері, милиция генерал-майоры. Ардагер ішкі істер органдарына 36 жыл өмірін арнаған. Қызметтік жұмысын 1970 жылы Қарағанды облысындағы ішкі істер органдарының құрылымында қылмыстық іздестірудің жедел уәкілі болып бастаған. Қысқа мерзімде ол Ленин аудандық ішкі істер басқармасының қылмыстық іздестіру бөлімінің бастығы болып тағайындалды. 1981-1983 жылдары Владимир
Петрович КСРО ішкі істер министрінің Ауғанстандағы ішкі істер министрінің кеңесшісі болып қызмет атқарып, еңбегі жанып, Қызыл жұлдыз орденімен және үш медальмен марапатталады. 1985 жылы Қарағанды облыстық атқару комитетінің ішкі істер басқармасының бастығы болды. Қазіргі таңда генерал-майордың есімі мәңгілікке мәрмәрмен қапталды. Енді Қарағанды қаласының ішкі істер басқармасына келген кез келген адам Владимир Шумилёнканың мемориалдық тақтасын көретін болады. Айдана Несіпбай, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Достық үйінде облыстық қазақ тілі қоғамының ұйымдастыруымен рухани жаңғыру бағдарламасының латын әліпбиіне көшу мәселе пікір ұсыныс тақырыбына арналған жиын өтті. Айтып өтер болсақ, бұл отырыста жаңартылған латын әліпбиінің екінші нұсқасы талқыланды. Жиынға жиналған Қарағанды мемлекеттік университетінің және Қарағанды болашақ академиясының профессорлық оқытушылық құрамы, қоғамдағы белсенді тұлғалар, болашақ филологтар жаңа нұсқа бойынша өз ойларын ортаға салды. Алдыңғы графикада 25 әріп белгіленіп, қазақ тіліне тән 8 әріп диагрифтармен белгіленген. Ол нұсқа көпшіліктің біраз сынына ұшыраған, ал бұл жолғы нұсқада 32 әріп белгіленіп, кейбір әріптерге дәйекше қойылатын болды. Ғалымдардың пікірінше, бұл жоба алдыңғы алфавитке қарағанда қазақ тіліне ыңғайлы. Алайда әлі де жетілдіре түсу керек дейді тіл мамандары. Бұл нұсқаның бірінші нұсқадан бір ерекшелігі, бұнда қазақтың төл дыбыстары, яғни әріптері апостроф дәйекше бойынша жасалынып отыр. Яғни осы кезге дейінгі айтылған ұсыныстар пікірлердің бәрі бір дыбыс, бір таңба деген ұстанған болатын. Соған негізделіп қазір халықтың талқылауына 32 әріптен тұратын екінші жаңа нұсқасын ұсынып отыр. Тіл мамандар жиналған дөңгелек үстелде латын әліпбиінің ұсынылған кейінгі нұсқасы талқыланды. Латын әліпбиі түркі мемлекеттерін жақындастырады. Компьютерлік бағдарламаларды қолдануға және бағдарлама тілін өз әліпбиімізде оқуға да мүмкіндік туады. Жаңа әліпбиді ғалымдардың зерттеуімен талқылап, құнды пікірлерді қабылдау үшін отырыс ұйымдастырдық дейді ұйымдастырушылар. Бұл жиынға студенттер де қатысып, өз ойларын ортаға салған болатын. Латын әрпі рухани жаңғыруымыздың ең алғашқы сәттегі қадамы болды. Сол үшін елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев дара жолымыз ата бабамыздан келе жатқан дара жолды сақтап, рухани жаңғыру болашаққа бағдар латын әрпін қолдау бағдарламасын ұсынған болатын. Және бұл біздің студенттердің ойынша көбіне қолдап жатырмыз, себебі біздің осы болашаққа 2050 стратегиясы мысалы беріліп жатыр ғой. Сол жаңа экономикаға бағытталған саясатқа шығуға бізге үлкен жол ашады. Сол үшін латын әрпін қолдау негізгі мақсатымыз. Тіл ғалымдары латын әліпбиін жаппай талқылап, шоуға айналдырудың қажеті жоқтығын және тек сала мамандарының зерттеуімен жүйелі түрде талдап, тиімді жобаларды жүзеге асыру керектігін жеткізді. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақтелеком акционерлік қоғамы жаңа сауда алаңын алғаш рет Қарағанды кәсіпкерлеріне ұсынды. Шағын және орта бизнес өкілдері өндірістерін онлайн режимінде тіркеп сату құралдарымен танысты. Инновациялық жасақтар кәсіпкерлердің бизнес рәсімдерін жылдам жүзеге асыруына мүмкіндік береді. Электронды және мобильді үкімет жүйесін жетілдіру, мемлекеттік қызмет көрсетуді оңтайландыру. Бұл алғаш рет Қарағанды кәсіпкерлеріне ұсынылған Қазақтелеком компаниясының су жаңа сауда аумағының мақсаты. Жоба бизнесмендерге өз өнімдерін онлайн режимінде тіркеп сатуға мүмкіндік береді. Қазақтелеком тұтынушыларына жасалған игі бастама барлық кәсіпкерлерге қолжетімді болмақ. Это будет площадка для ведения бизнеса. Она позволит объединить. Қазақтелеком компаниясы кәсіпкерлік бизнесті оңай жүргізуіне көмектеседі. Біз сенімді серіктес бола аламыз. Біз тәулігіне 24 сағат аптасына 7 күн бизнеске қатысты жаңа мүмкіндіктер ұсынудан шаршамаймыз. Қатысушылар назарына шағын және орта бизнеске арналған ашық цифрлы платформаны жүзеге асыру жобасы ұсынылды. Бағдарламаны Қазақтелеком компаниясы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп әзірлеген. Платформаның басты компоненттері бұлтты ортадағы бизнес рәсімдерді жылдам жүзеге асыруға бағытталған. Қарағандының бизнесмендері осы жаңа телекоммуникация қызметтерін пайдаланып, өздерінің бизнесіне нақты жағдай жаңаларды істеп мүмкіндіктерін табады. Жиында ақылды қала концепциясы да талқыланды. Бұл жобаға Қазақстан азаматтарының мемлекеттік құрылымдарымен кері байланысты жаңғырту жобалары енеді. Мәселен, цифрлы медицина, цифрлы әкімдік, қауіпсіз қала. Конференцияға қатысушылар Қазақтелеком компаниясының инновациялық қызметтеріне қызығушылық танытты. Сондай-ақ ашық цифрлы сауда алаңын толықтыруға байланысты өз тілектерін білдірді.
Я давний клиент Казахтелекома, да? Мен Казахтелеком акционерлік қоғамының тұрақты тұтынушысымын. Бұл компанияның қызметтері маған өте ұнайды. Ал бүгінгі ұсынылған жаңа мүмкіндіктер бізге өте пайдалы. Қарағандыда алғашқы тұтынушылық жиынның өтуі кездейсоқ емес. Қазақтелеком компаниясы жаңа инновациялық жасақтамаларды Қарағандының әр аймағынан бастауды жоспарлап отыр. Ендігі кезекте инновациялық ақпараттық жоба еліміздің басқа өңірлерінде де таныстырылады, дейді ұйымдастырушылар. Басты міндеттерінің бірі кері байланыс алу. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жасыл белдеу акциясы аясында нөмірі 102-ші мектеп гимназиясының алаңына 100 ағаш отырғызылды. Аталмыш шара халықаралық орман күніне орай ұйымдастырылып отыр. Акцияны Қарағанды облысының табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының қолдауымен Қарағанды экомузейі өткізді. Шараға мектеп оқушылары, студенттер және қала тұрғындары қатысты. Кто делает кислород? Откуда у нас кислород? Растения. Поэтому чем больше растений, тем здоровее мы, здоровее будут ваши дети, когда обязательно будут. Қайын, еңкі, шегіршін, долана, қарақат, қарағай. Бұл ағаштар мен бұталар кезейсоқтан алынып алынған жоқ. Олар суыққа да желге де төзімді, және ерекше күтімді қажет етпейді. Облыстық экологиялық мұражай қызметкерлерінің айтуынша, студенттер мен оқушылар түрлі шараларға жиі атсалысады екен. Сол себепті номер 102-ші мектеп гимназиясының алаңында жасыл белдеу акциясы жүзеге асты, дейді. Шараның мақсаты экологиялық мәдениетті қалыптастыру, өскелең ұрпақтың табиғатқа деген сүйіспеншілігін оятуы. Сонда қаланы көркейтумен көгалдандыру болып табылады. Бұл акцияның мақсаты жергілікті тұрғындарды ағашты қалай дұрыс отырғызу керек екендігін үйрету. Біз сондай-ақ өткір тақырыпты көтергіміз келді. Яғни ағаштарды отырғызу керек екендігін қазіргі кезде ормандардың көлемі азайып жатыр. Сол себептен қорғауымыз керек. Акция соңында барлық қатысушыларға сыйлықтар табысталды. Олар ағаш көшеттерін дұрыс отырғызудың барлық құпияларын үйренгендерін сенімді түрде айтты. Аталмыш акция жыл сайын көктем мен күз мезгілдерінде ұйымдастырылады. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа хоккей клубы айқын жеңіске жетті. Өз айдынында Молот Прикамье клубымен сынасқан жерлестеріміз 5-0 есебімен жеңіске жетті. Осы нәтижелі кездесуден соң Сарыарқа хоккей клубы турнирлік кестеде 6-шы орынға орналасты. Кездесудің алғашқы сәтінен бастап жерлестеріміз қарсыластарына басымдылық таныта білді. Тіпті ойынның 3-ші минутында Артур Сарваров есеп ашты. Көп ұзамай Станислав Альшевский есепті еселеп, екінші кезеңде дубль автор атанды. Осылайша таблодағы есеп көрсеткіші 3-0-ге жетті. Ал ойынның 3-ші бөлігінде Илья Антоновский Пермь қақпасын 4-ші рет бағындырды. Ойынның аяқталуына санаулы минут қалғанда Исаак Валицкий 5-ші шайбаны соқты. Осылайша жерлестеріміз 5-0 есебімен айқын жеңіске жетті. Кездесуден кейінгі баспасөз отырысында қарсылас команданың тәлімгері сарыарқа жігіттері осы кездесуге жақсы дайындықпен келгенін және ойын бойы басымдылық танытқанын айтып өтті. Әрине, қарсыластарымыз мықты болды. Бүгінгі ойында біз біраз қателікке бой алдырып қойдық. Есептік теңестіретін мүмкіндіктер болды, бірақ дұрыс пайдалана алмадық. Енді біз осы қателіктерді болашақта жасамау үшін жұмыс жасаймыз. Сонымен қатар Сарыарқа хоккей клубының тәлімгері осы кездесу туралы өз ойын айтып, жанкүйерлерін жеңіспен құттықтады. Бүгінгі кездесу біз үшін сәтті өтті. Жігіттер жаттықтырушылар тарапынан қойылған барлық талапты орындай білді. Барлық бізге қолдау көрсеткен жанкүйерлерді жеңіспен құттықтап, алғысымды білдіремін. Жеңістен кейін кеншілер командасы турнирлік таблицада 6-шы орынға орналасты. Жерлестеріміздің келесі кездесуі өз айдынында 18-ші қазанда өтеді. Сарыарқа клубы бұл жолы Нефтекамыстық Торис клубымен күш сынасатын болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалыңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.